Әлемде көптеген мамандықтар бар. Осы мамандықтардың арасында өте жиіркенішті әрі сұмдық мамандықтар да жеткілікті. Сондай жұмыстардың 5-еуін осы видеода айтып кетемін. Ал кеттік. Гватемалдағы мәйітті тазартушы қолына зіл балға алып, бетіне маска киіп, өліктердің сасығынан қорғанып, гватемалдық мәйіттерді тазалаушы өздерінің жұмыс орындарына барады. Олардың жұмыстары мәйіттерді қопару. Мәйіттерді неге қопарады дейсіз бе? Гватемаланың жері тарда, адам саны көп, жер жетпейді. Сондықтан мәйіттегі орындар ақылы болып келеді. Өлген адамдардың туыстары мәйіттегі орынды жалға алады. Егер бір уақытта төлемей қалса, қопарып тастап, басқа біреуге жалға беріп тастайды. Көрдіңіз бе? Мәйіттер бір-бірінің үстінде бірнеше қабаттан тұрады. Иттердің ұрығын жинаушы осындай мамандықта бар екен. Арнайы оқыған және дайындалған адам иттердің ұрығын сауып алады да, оны ғалымдарға немесе дәрігерлерге тапсырады. Жануардың ұрығын сауып алу жолының 3 тәсілі бар, және де олардың барлығы да өте қауіпті. Бірінші тәсілі жануарға арнайы құрылғы енгізіледі де электр импульсын жібереді. Сол кесірінен оның мүшесінен ұрық ата бастайды. Екінші тәсіл жануарды алдап, жануардың мүшесін жасанды қынапқа кіргізу. Ол жасанды қынаппен қатынас бітіргеннен кейін қынапқа оның ұрығы жиналып қалады. Және үшінші тәсіл ежелгі тәсіл, қолмен сипап ынталандыру. Келесі сұмдық мамандық қылмыс болған жерді жинаушы. Егер қылмыс болған жерді жинайтын жұмысшының орны алып баратқандай лас болмаса да, бірақ психологиялық тұрғыда өте қиын болып келеді. Олардың жұмысы үйді, бөлмені, көлікті, сыртты және тағы да басқа орындарды, қылмыс, төтенше жағдай және басқа да жаман оқиғадан кейін қалған іздерді кетіру. Қылмыс болған жерді жинаушының жүйкесі қатты болуы тиіс. Өйткені осындай жұмыста адамдардың қалдықтарын жиі жинап отыру керек. Құбырлар жүйесін тазалаушы. Үндістанның көптеген кедей қалаларында құбырғы жүйесін көбінесе қолмен тазалайды. Жұмысшы канализациондық шұңқырға еш арнайы киімсіз түсе береді. Көбінесе олар шұңқырды қалақшамен, күрекпен, сыпырғышпен және де кейде жалаңаш қолмен де тазалай береді. Мемлекеттік деңгейде бұндай жұмыс заңсыз болып табылады. Алайда тұрғындар ақша үнемдеу үшін сондай жұмысшыларды жалдайды. Ал құбырлар жүйесін тазалаушылар басқа жұмыс болмағандықтан бірнеше доллар үшін өз өміріне қауіп төндіріп, боқ тазалайды. Сіз кезекті дезодоранттың жарнамасында енді иіс 24 сағатқа дейін сақталады дегенді естіген бойда, оны олар қалай анықтаған екенін ойланып көрдіңіз бе? Әлемде өте қызық мамандық бар екен. Дезодоранттың иісін бағалаушы. Олардың міндетіне бөтен адамдардың қолтықтарын иіскеп, өзгерістерді немесе иістің мінезін сипаттап айтып беру. Алайда бір нәрсені айтып кету жөн. Осы жұмыс өте жақсы төленеді. Әзірге болды достар. Сізге осы видео ұнады ма? Онда міндетті түрде маған қолдау көрсетіп, лайк басыңыз да комментария жазыңыз. Мен мәз болып тағы да осындай қызықты видеоларды жасай беретін боламын.